Қалайсыңдар, достар? Мико Геймс. Бүгін бізде Майнкрафт емес. Бүгін мен сендерге бір хабарландыру айтқым келіп тұр. Қараңыздаршы, достар, менде мен істеген да, не мирім жоғалып кетті. Өзімен Skyblock ойнап жүрген мирім жоғалып кеткен болды. Сондықтан не істерімді білмеймін, достар. Сондықтан Skyblock тағы да баста де комментарий жазыңыздар, бастай ма, бастамай ма, әлде ол қызық емес бола ма екен? Майнкрафттан қандай не видео түсірейін, соны жазып кетіңіздерші. Өздеріңізге қызық болып жүрген видеоны жазып кетіңіздер, мен міндетті түрде соны түсіретін боламын. Давайте енді, достар, сіздермен болған Мико Геймс. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Давайте, қош, сау болыңдар. Бөлек анам бар үйдің. И қалайсыңдар, достар? Сіздермен Мико Геймс. Бүгін бізде, видеоның атауынан көргендей, біз мынау свинья зомбилар мен големдерді не істейтін боламыз, шайқастыратын боламыз. Мынау бірінші раунд дайын тұрған, мынау екінші раунд. Мынау тағы 50 сұратын болсам, 100 болып лагать етіп кетеді, достар. Сондықтан істеп аламын. Енді мына големнің бастарын қойып шығайық. Давайте. Сіздер кімге болеть етесіздер? Мен големға болеть етемін, өйткені олар адамды қорғайды. Давайте енді, сіздер кімге болеть етесіңдер, комментарий жазып кетіңдер. Давай енді, ашамыз. Давай, тіркеліп, лайк басып, мен описаниядағы досыма тіркеліп кетіңіз. Давайте қазір. Ой, ал ашамыз, достар. Ё-моё, қырылыңдар! Е, мыналар ұшып жүріп отыр ғой. Мә, кім сөйткен ұтады екен, қазір көреміз. Негізі, менің ойымша, големдер сияқты. Көрдіңдер ма, уже не істеп жатыр? Големдер ұтып жатыр. Бірінші раунд осылай аяқталып кететін сияқты уже. Мен ойлағанмын, мынау ұзағырақ видео болады деп. Ой, уже ұтылып қалды големдер. Давай, ой, голем деппін ғой, свинья нелер, зомбилар уже ұтылып қалды. Енді тағы біраз шығарамыз сияқтымыз. Мына свинья зомби деп атай ма, білмеймін, ұмытып қалдым, достар. Комментарий жазып кетіңіздер. Скайблок, достар, өкінішке орай, жоқ. Жаңа видеода көрген шығарсыздар. Ойбу, мына жаққа шығып кетті ғой мыналар. Болды, достар, мына 100% нелер жүріп тұр ғой, голем. Ей, сен бәрін құртасың. Кет ары, кет ары, кет ары, бәрін құртпай тұрғанда. Сен де қаша тұршы, бро. Жігітше, қаша тұршы. Ал, достар, тағы бір шамамыз келгенше істей береміз. Төрт, бес, алты, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 10, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Бұл бізде екінші раунд, достар. 60, 61, 62. Мә, екі есе көбейіп кетті, достар. Мынау жаңа 40 еді, қазір 61 ма, сондай болды. Ал енді көрейік, достар. Мынау жаңа големдер, жаңа големге қарағанда аз, кішкене сомнение бар енді. Ойбай, мына жеріне қойып жібердім. Иссушитель шығарып көрейін қазір. Жарайды, келесі видеода шығаратын боламын. Блин, лагать етіп кетті, көрдіңіздер ма? Жаңағыда көп зомби шығарып едім. Ойбу, қатып кетті ғой мынау. Ал кішкене дұрыстап қояйыншы мынаны. Бой, е, мыналар неге алынбай қалған? Давай, големдерге мен. Голем, голем, голем. Големдерге мен негізі. Қырылып жатыр. Блин, мынау лагать етпегенде, достар, жақсы болушы еді. Қараңыздар, не болып жатқанын. Ё, ұшырып жіберіп жатыр мыналар жан жаққа қарай. Мына големдерден не істеп жатыр, шошып кетіп жатыр. Е, мына темірлер неге алмай қалған? Әне, големдер өтіп кетті, достар. Екінші раундтың өзінде големдер өтіп жатыр. Ой, ошибка, ошибка, мына жаққа не істеп кетіппін. Шығып кетіп жатыр мыналар. Давай, свинья. Мына големдер мықты екен, достар, негізі ше. Болды, 100% големдер уже. Жаңа 40 пен мына 60, 90 кезде уже 100 не, 50 голем шығар. 50 голем, 100 свинья, зомби болды. Давайте, енді сіздермен болған Мико Геймс. Бүгін біз кімнің мықты екенін көрдік. Давайте енді, қош, сау болыңдар, достар.